Өткенін ұмытпаған, батырларын ұлықтаған ұлы дала елінде бүгін ұлы мереке. Алматыдағы мерекелік іс-шаралар жылдағы дәстүр бойынша орталық алаңдағы тәуелсіздік монументіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Бұл шараға қала әкімшілігі мен азаматтық қоғам өкілдері, Ауған соғысы мен Чернобыль апатына қатысушы ардагерлер, қалалық этномәдени бірлестіктер және жастар ұйымдарының өкілдері қатысты. Жиналған жұртшылық тәуелсіздік үшін құрбан болғандардың рухына тағзым етті. Қазақстанның әнұраны шырқалды. Салтанатты рәсім әскери оқу орындары курсанттарының шеруімен аяқталды. Бұл ұлы мереке, бұл ұлық мереке, бұл ата-бабаларымыздың қаны төгілген жердің, елдің тәуелсіздік күні. Сондықтан осы керемет мерекемен баршамызды құттықтаймын. Құдай қаласа, тәуелсіздік жылдарында қазақ мемлекеті орасан жетістіктерге жетті. Бұл үлкен жетістіктің тек басы деп білеміз. Бұл мәңгі ел, мәңгі қазақ елінің ең алғашқы қадамдары деп білеміз. Құдай қаласа, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын, тәуелсіздігіміз әрқашан ұзағынан болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, әрқашан бейбітшілік заман болсын. Қазіргі тәуелсіздіктің таңымен қатар туған ұрпақ бақытты ұрпақ деп білемін. Кешегі өткен мағжан ақындар арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін деп айтып өткен, дәл сол жастар бүгін бармыз, тәуелсіз ұрпақ бармыз. Бұл тәуелсіздікті күткен ата-бабаларымыздың аңсаған арманына жетіп отырмыз және біз өзімізді бақытты санаймыз. Барлық қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын.